Біріккен ұлттар ұйымы Йемендегі соғыс ұшы тараптарды елге келген гуманитарлық көмектің аш халыққа тез жетуіне жағдай жасауға шақырды. Ол үшін жүктердің кемежайларға еш кедергісіз кіруін сұрап отыр. Біріккен ұлттар ұйымы бас хатшысының орынбасары Стивен О'Брайен мәлімдеуінше, қазір елде 7 миллион адамға азық түлік пен дәрі дәрмек жетіспей ашаршылық қаупі төніп тұр. Өйткені 3 миллионнан астамы тойып тамақ ішпейтін халге жеткен. Оның 2 миллионнан астамы балалар. Халықаралық Қызыл Крест елдегі ахуалға қатысты дабыл қағып жатыр. Ұйым мемлекеттегі азық түлік қоры 3-4 айға ғана жету мүмкін дейді. Ал Йемендегі қақтығыс 2014 жылдан бері жалғасып келеді. Шиит хуситтер Абдрабух Мансур Хади билігін құлатып, ел астанасы Саннана және солтүстік аймақтарды бақылауына алған. Осыдан кейін Сауд Арабиясы бастаған одақтас елдер хуситтерге қарсы соғыс қимылдарына көшті.